Сәлеметсіздер ме достар, бізге жазылды және де бір ғана лайк тимесін басуды ұмытпаңыздар. Қазақстанда жаңа жылда бір күннің ішінде қанша сәби дүниеге келді? 1 қаңтарда республика бойынша 782 сәби дүниеге келген, олардың ішінде 398-і ұл мен 384-і қыз, арасында 3 егізі де бар. Мереке күні туған нәрестелердің ең көп саны тіркелген өңірлер: Түркістан облысы 115 бала, Алматы қаласы 83 бала, Шымкент қаласы 69 сәби. Ал ел астанасында 1 қаңтар күні 60 сәби дүниеге келді. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз және де достарыңызға бөлісуді ұмытпаңыздар.